Сәлем достар, сіздермен мен Муха Ютуб. Достар, бүгін мен қазір Нуб пен Проның бір жыл бұрынғы болған оқиғасын сіздерге көрсететін боламын. Ал көріңіздер. Садақаның дініміздегі орны өте. Дұрыс айтады, дұрыс айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам садақа бәлені қайтарады деген. Сол үшін де жалпы ғұламаларымыздан болды. Уф. Бүгіннен бастап бомждарға, ақшасы жоқ адамдарға көмектесемін. Болды. Енді барып тамағымды ішіп ала салайын. Так. Ей, кім ол келе жатқан? Так, мына жақтан шығып жатыр ғой деймін. Так. Кім бұл? Аға, мен жаман жауап кеттім, ішке кірсем болай ма? Кімсің сен? Мен джунглиден келатқан, не, атым Нубик. Ай. Бай мырза, кірсем бола ма? Каз. Мен бағана көмектесем деген ем ғой. Кедей адам. Байеке болмыш. Мақұл, кір, жарайды. Болды. О, үйіңіз жылы екен. Я, газ қосқам ғой, газ. Кір. Сіз бұндай жетістікке қалай жеттіңіз, мырза? Мен өзім бизнесім бар ғой. Қандай бизнес? Бизнес өзім сондай, яғни сол не айта берейін ба, айтпай ақ қояйын ба? Жарайды, айта берейін. Мен хай-текте не істеймін ғой, хай-текте. Өзім, өзім ашқанмын. Не ол хай-тек дейтін? Ол, короче, смартфон деген сияқты не заттарды сататын. Мысал, мынау холодильник деген заттарды, мыналарды содан алғанмын. Яғни бұларды өздерім шығарған, мына заттардың бәрін. Мен мынау менің ішімде микроволновка. Я. Осы мен үйімде болған күште тамақтар пісіп алатын тұғын. Міне пісіріп неға қойып қойған баң әлде? Міне қойып қойған, міне неқта бокалын қойып қойым, қазір бір суды қойып кеттім. Далада қатты жаңбыр болып жатыр екен, е? Ай, ау? Далада қатты жаңбыр болып жатыр екен, е? Ойбай. Я. Жылындың ба? Я, жылындым. Так, жүр, мына асты жаққа түссей, бірінші этажға. Мен бөлмем осы жақ, одан да жылы. Міне көрдің ба? Міне қара, мына жақта не бар? Телевизор бар, содан қосып. Не көресің? Футбол көресің ба? Я. Футбол қазір қосып беремін. Міне мультфильм бар, анимелер бар, Наруто болып жатыр екен, міне футбол бар. Көрдің ба? Міне. Өшіріп қоя салдым. Сен мына, үстіне шықпасай қазір, дауыстары қатты шығып кетеді бұның. Бүйтіп бұны жай былайынан сындырып ала салайын. Так. Не істеп тастадың? Мә, мынаған ашуланайын ба десем. Ой, болды, кетті. Ана әрең істедім ғой. Бас. Мына компьютер. Сиіспей ақ қой, жарайды ма? Қосып қойшы. Қосылады. Fortnite болады, оя. Я, Fortnite біледі екенсің ғой, сен де. Білемін ғой. Қазір міне, мына жақта міне Wi-Fi бар, үйде Wi-Fi бар. Көрдің ба? Көрдіңіз ба? Я, эмоция жасай аласың, эмоциялар бар көп. Міне туалет бар менде, міне мына жерде су ағады, жылы су. Сен үстің сасық екен, қазір душқа түсіп алсай, қазір саған киімдер беремін, новый киім. Ане, заттан бер. Мына жаққа қойып қоя сал, лақтырып, мына жаққа қойып қоя сал, ванныйдың ішіне. Ванныйдың ішіне қойып қоя сал. Садағың бар екен ғой, ә? Қолың немен, лай-лай ма? Я, лай. Ей, жаят, давай кіріп ал. Ей, өлем мен, болды ғой, өлтіресің. Мен мынаны жынданайын десең, қазір киім апарып берейін мынаған. Қазір бірінші бұл болсын, қазір. Так, оған дейін мыналарды дайындап қояйын, мынау нормально, не, так. Бұл, ей, атың кім еді? Нуб. Нуб? Сен қандай ет жейсің? Мен жареный ет жеймін ғой, жареный. Білем ғой, жареный қандай ет жейсің? Сиырдың и қойдың етін жеймін. Қойдан? Я. Мақұл, қойдыңкі бар ма? Рақатын ай. Ол шықтың ба? Ойбай, не істеп кеттім мен? Шықтың ба? Болдың ба? Қазір. Қаяқтасың? Ей, не жақтасың ба? Тығылмай ақ қойса, кетіп жүр. Не жаққа жүр? Е, айтпақты өзімде тамақ та бар. Бар ма? Оны сізге бере салайын ба? Жоқ, керек емес. Так, енді мен не жаққа кіріп, саған қандай киім берсем болады? Не жақта мынаны берейін ба? Немесе мынаны берейін ба? Так, бере салайын, так, алып алайын. Ей, Нубик! Қаяққа кетті анау? Не жақта ма? Так, қаяққа кетті анау Нубигің? Ойбай! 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 Қорқытып жібердің ғой, нуб! Мен не джунглиде мен тығылмасақ қатты ойнағанмын. Мә, мынаны киіп ала салшы. Киіп ал. Дала салқын болып тұр екен. Киіп алдың ба? Маршмеллонікі ғой, маршмелло деген. Білесің ба? Я білемін, бірақ басы жоқ па не? Бас киімін киіп алмай қой, ол ыстық. Теріліп кетесің, басың дем жетпей қалады, қоя бер. Басың не қылады? Дем ала алмай қаласың. Берем деп кимей ақ қой бұны. Қазір шеше алмай қалуы мүмкін. Шеше алмай қалуы мүмкін оны. Кейін анау сенің басыңа сыймайды ғой, басың дәу қазаңдай. Так, қойып қоя салайын. Так, все. Тамақ жейсің ба? Джунгли сағындым. Кел, мына орындыққа отырып ал мын. Так, сағат қанша болды? Кел, отырып ал. Көріп отыра берейін мен қазір. Бизнесімде не жазып жатыр, группаға қосылғанмын ғой, адамдар жазып жатыр. Так. Так. Міне. Болды. Жеп болдың ба? Ей, мына. Ой, ұйықтап қалыпты мына. Столда отырып ұйықтап қалыпты. Бай болғым келеді, бай болғым келеді. Түс көріп жатыр ма немене? Бай болғым келеді деп отыр ғой. Е, қандай менің үйім бар. Көріне ма? Е, мынау ай кезбен кеткен ба? Е, мына жақта ай тұр ғой, сол ай мына терезенің қасында ұйықтап қалған ғой, содан ғой. Ей, мынау. Е, қаяңда далада жаңбыр болады. Ей, мына қаяққа кетіп бара жатыр? Жынды ма мына? Болады, жаңбыр. Ош, қаяққа кетіп бара жатыр қазір? Жайлап, ойбай, аяғым. Е, көріне ма, менің машинам бар, машина. О, жынды. Е, мынау машина мініп алды. Оятсам, тауып қалады оны. Салон бытшын шығармайтын шығар. Аңғаяңда, ақша, ақша, мына қуып кетті ғой, ақша, ақша деп. Так, мына қуып кетті ғой, давайте так. Үйге кіріп келе жатыр, тез-тез анау бөлмеме кіріп, неге баратын шығар, төсекке баратын шығар. Так, төсекке бар, тезірек төсекке баршы өтініш. Мына жақтан секіріп кетті. Төсекке барады, ойбай, аяғым. Е, мына ұйықтап. Жарайды, мен Fortnite ойнай беремін. Жата берсін. Так. Ашайын, так, ұйықтай берсін. Жаумай қойын, қатты қалың ғой. Так, үйде жылы. Так, отырып. Ойбай, өшіп қалыппын, мынадай қосайын. Қайырлы түн, Нубик. Телевизорды өшіре салайын. Так. Баймаза. Ау. Мен түсімде күшті нәрсе көрдім. Не көрдің? Жүріп барып, ақша шаштым, шаштым да. Оған кейін ше, оған кейін бардым да. Бір сақ. Ойбай. Оған кейін басына бүйтіп. Ей, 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 ей. Мә, деп ұрдым. Мына Қолымдағы садақ. Ей, маған көрсетпе, ей, бол, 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 бол. Мә деп атып жібердім. Мынаны ұрайын десем, қуып жіберейін десем, қоя бер. Джунгли дейтін адам ғой, қоя берші. Құтырып жатыр мына бірақ сонда да. Деп. Бүйтіп басына бір-ақ атты. Кешіріңіз, бай, бай мырза. Ұйықтайсыз ба сіз? Сен ұйықтаса. Болды, ұйықтаймын. Музыка қосайын ба? Я музыкамен тыңдап ұйықтағым келеді мен. Ах. Қосылды. Қош. Жеке қош. Болды, қосылды. Ол күшті музыка енді. Гитарамен өлең ғой. Так, отырып алайын мен. А, жарайды, сағат 12:30 болыпты.